Күн яхшы болсын, эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадио компаниядын Ногай бөлүгү беремиз соң хабарга. Ногай районунда хатын-кызлардын эмбикелердин күнүнө багышланган икона амалдамабызды. Биздин калемдашыбыз Эмир Отивалиев ногай тилин үйрөнүүгө каратылган проектти жашоого айындырган. Ногай боксёрясыбыз Арслан Ялыев Россиянын чемпиону деген сыйлатка тийиштүү болду. Карашай Шеркеш Республикасынан аскершилердің ян қосақлары, батырлердің хатынлары деген фотопроекті қосылдылар. Бұ проект сөйлігі заманда Саулай Қырал бойынша таралтынады. Оның авторы Самара областынен аскер генералы Андрей Калатковниковтың ян қосағы Екатерина болады. Сегон татым айел әр адемнің де бірінші дірегі. Сені сақлайтағанларын білсең, адемнің қолынан көп зат келеді. Бізім әскершілердің аналары, апты қарындаслары, ем ян қосақлары еңуге өзілерінің икон қосымларын кіргістеділер, деді өзінің социал бетінде Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов. Әдеттегінші язылық айларының бірінші күнлерінде қысқа яқылардың байрамын елғадылыр. Ноғай районның икон халқы ауылының маданият үйінде хатын-қызлардың әмбикелердің күніне бағысланған икон амалдама ұзды. Толық хабар алдағы беруде. Елдің әлемет ярасық, табиат уянып, шешекелер бүрленіп басылған шағында қысқа яқылардың халқылар ара күні белгіленеді. Сол күнге бағысланып, Ноғай районның икон халқы ауылында икон концерт ұзды. Ар ер, ар бию, ем ойын, ар көрсету, юреклерге баға болған аналарға, қысқаяқыларға қаратылды. Концерт барысынды қунақ көңілді тудырды, байрам сезімлерін өстірді. Сондай болып, байрамда Мұратқан Түркменова башшылайтаған Алтын Шаш, Насыпхан Сикалиева етекшілейтаған Юлдуз, Нина Сикалиева башшылайтаған Алтынай ансамбльдің қызлар қатнасы пыйылғанлардың көңілерін ауладылар. Ярасықлы байрам Манхаттыларды құтламаға деп, Ноғай район администрациясы да келген еді. Өз құтлау сөзлерін бары елғанларға Ноғай район администрациясының басшысы Мұрат Хапиштов қаратты. Бізім район күннен күнге өрленеді. Онда сіздің үлісіңіз де бар деп баслады ол сөзін. Сегодня мы проходим, сегодня сложили 50 многие года. Собрали, чтобы поздравить наших уважаемых женщин, матерей. Айрым мүсіреуімді спецоперацияда қатнаса таған ясларымыздың аналарына, хатынларына білдіремен. Ұлларыңыз, ерлеріңіз, үйлеріне сау-саламат қайтсыналар. Амалламада спецоперацияда қатнаса таған егіт ясларымыздың аналарына, хатынларына разылық хатлар емсауғалар берілді. Олардың арасында Заурбек Карасовтың анасы Анна Карасова, М. Джамал Мамедовтың анасы Оксана Мамедова. Көтірбайын болақпан дейін, мен сколько отговаривала, все равно түсікпен сонда деп неткен. Потом, со 11 класты құтылған заманда, неге барғамыз, Больский, өшен байын училище тыйла. Сонда, все равно барятырғанда да қайтып неттік, Заурбек үйгі қайтяқта, қайтяқта деп. Барақпан, все байын болақпан, аше.
Сонда бесил оқыды. Диплом алып келді. С одной четверкой закончил он. И сонда преподавательдерді қайтып мақтадылар. Қайсы не тоққасыз, қайсы не тоққасыз деп. Например, мында средний школда Лариса Яковлевна Бекразыман, Аминат Мусабиевна Бекразыман. Аше, и химиядан оқытқан кім Сейтап Мурат Нухович. О, көтірді бегару. Саулы бесік оқытылды. Аше, Бекразыман ару оқытқанлар. Вот, а он сон бесил оқытқаннан сон, сразу не ивердли в Южной Осетияға. У нас сон Сирия барған, мен білге оқпан, сон онда уже келятырғанда білгемен. Алтай тұрып кеген сонда Сирияда. Онда да все нормально келді. И у нас сон неде Краснодарский крайда служды, сонан академия түсті. Академиядан сон Оренбургка ивердлер. Вот конфликт болды ма 23-інде. Мен қай заман февраль, былтыр февральде сонда Оренбургка барған заманда ұлышы кеткен еді. Бек көтір қайғырдым, қайтып бір сүрінді балларына да, деп қосағына да бек разыман. Міне яңылардан 23-інде қосағы 4 кеше барып қонып келді сонда. Украинада бірге тұрғанлар, бірге тұрғанлар сөйлерді. Вот со. Аше, бір қызыман бір ұлы бар. Жиен со қосағына бек разыман. Ставрополь юридический дотылған, аграрный дотылған. Оннан соң неге армияға барған, армиядан соң военный болып Черкеске қолға түскен. И қолғынан не бергенлер аше Украинада 4 ай тұрған. Керек деп ойланамын. Потому что өзі сол құлықты сайлаған, баряқпан деп барған. Енді соны қызғанамыз аше балаларымызды бармай болақты. Военный құлықты ағанан соң аше барған құлықлар, нелеріме, құлықшыларыма. Сөйлі оқыма кеткенер шайға, шайдан соң баряқ болар аше. Керек болса енді де баряқпан деп сон деді құлығыңдан. Шықта деп те қайын етіп айтып қарауым қиында не деп намады. Байрамда Икон халқы ауылының орта мектептің оқушылары болса, қауға иылларына бағыслап, юректі қозғаған постановка салдылар. Қауға ақында ятаулар оқыдылар. Сол мерекеде бізім балалар, оқытушылар кішкей представление азырлеген. Бек ару, бек янлары ауырып, бек ару етіп салғанлар соны. Соны бал сау ауылымызға көрсеткіміз келеді. Ал Украинадағы ата-аналарға, қатындарға, балаларына не зат айтар едіңіз? Не зат айтылек айтар едіңіз? Балаларына, аналарына көтере берік денсаулық сағынамыз. Көтере балалары көтересінде ару болып, сау қайтып, сау яшауымыз шешекей болып атқандай сағынамыз. Мой папа ушел на войну. А я подойду к окну, за ним мирный день нарисован. Живем в своих теплых домах, гуляем, смеемся, дышим. Войны нам неведом страх, пока мы не слышим. А где-то из пуль дожди и автоматные грады, и шепчут солдаты, жди, ты слышишь, дождаться надо. И ждут вас герои страны, матери, жены, дети, родные. Вы так нам нужны. Мой папа ушел на войну. Рабет Кокова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Бекелердің халқыларара күніне бағыслап, ерлі коммунистлік партиясының Россиядың сенімі деп аталған хатылар біргуі Ноғай районда икон амалама озғарды. Сыйлы қонақлардың арасында СВО-да қатынаса таған әскершілердің әйеллері. Бүгінгі заманда бәленше қысқаяқлылардың яшауы түрленген басқаша болған көплердің ұллары, ерлері, елдің патриотлары деген икон атты жүрістеділер. Бұл аналардың бекелердің жүреклері әлбетте ауыр. Түңілі. Сонда елде КПРФ-тің Россиядың сенімі деп аталған біргуі 8 март байрамының алдында қысқа яқыларға икон байрам озғарды. Олардың көңілерін, дертлерін көтеріп, разылық сөзлерін білдіріп, икон мүсіреулерін айттылар. Бізім қысқа яқылардан көп зат мәне
болады. Неге десең, қысқа аяқлы үйінді қайтып қараса, балаларын қайтып қарайтан болса, үйіндегі адемінді қайтып қарайтан болса, соңынан адемдерді оға қарап айтадылар, мына қысқа аяқлы ару, мынау үйінде көп зат етеді, балаларын тәрбиелейді, ару балаларды өстіреді, таза жүргізеді, о көтер заттар біздің қысқа аяқлардан нетеді, сезім болады. Егер де біз қысқа аяқларға бұны айтқым келеді, көтеріңізді сізді мына байрамын құтлаймын, көтеріңіздің үйіңізге де нәсіп кірсін, көтеріңіздің үйіңізге де көп ару затлар, хабарлар келсін. Егер де сіздің әдімдеріңіз бұл басқа елде тұратан болса, басқа ерге кеткен болсалар, олар аман ішін артына қайтып кесіндер. Көтеріңізге де айтқым келеді, көтері затты да етсеңіз, қысқа аяқлы кетіңіз, мұтпаңыз, өзіңізді ыслап біліңіз. Озған имада Қарашай Шеркеш Республикадың басшысы Рашид Темрезов Москвада Россиядың ислам үкіметлерімен айқасларды беркіту амаламаларында ортақшылық етті. Ол Россия ислам дүниясы деген ішші көптің құлығы бойынша ұйғынланған еді. 2022 жылда бұл айқасулардың қатынасушылары болып 64 қырал ем Россиядың 59 регионы белгіленділер. Қарашай Шеркеш Республика бұл көптің қатынасушысы кевінде қыралдың алған елуман алдыға бармаға, Россияман, ислам дүниясыман, экономика, маданият, ілмияқтан ар-яқлы айқаспаға азыр деп язады өзінің каналының бетінде Рашид Темрезов. Түркия үкіметінде кең юреклер деп аталынған Адабиат журналында Қарашай Шеркеш Республикадың халқ язушысы Иса Капаев ақында мақала баспаланды. Бұл сүйініш хабарман бізбен түрк тілінде баспаланды атаған кең юреклер журналдың редакторы Мектемер Сахим әм түрк ноғайы Джемил Сүтбаш телефон арқалы бөлсөйділер. Сәлем алейкум, ноғай халқымыз. Біз Түркиядың баш қаласы Анкарада Genç Yürekler adındağı edebiyat jurnalımızdı baspalayımız. Tek Türkiye'den tuvul, Özbekistan, Afganistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan, hem Kazakistan'dan köp yazıvşular bizge konak boladı. Olar öz tilinde yazılar, yatlavlar, atalar sözü yazıp bizge yiberedi. Yılın 3 ayında sayın 4 kere jurnal baspalanadı. Kafkaz'dan ve elbette Nogayel'den dostlarımız, konaklarımız, yazıvşularımız var. Nogay tilde yazılgan yazılar Nogayşa körsetiledi. Sizler de bizim kömekşimiz bulunuz. Edebiyat dünyasında birge bar bulup uzak ömür yaşayık. Özgün günlerde Rusya bir televizyonunda sayılı Rabiat Kokova, Moskova'da çıkan Roman Gazeta'nın Karaşay'da çıkan baspasını sayılı yazışımız İsa Kapayev ağamızda bağıslağının körsetkenedi. Kapayev'in 30 yıldan artık zamanda Roman Gazeta'da Keru Kavkaz'dan halk yazışılarının şıkbağanını, özünün Karabatır deyip atalgan şıkarmasının jurnalde baspalanganını, şıkarmada Kobuşşu, Yolmanbet, Karabatır, Bolmagan Sabantoy, Tavuk Satıp Alırman degen asarlarının Kırgız tilgenini aytkanını anlatkan edi. Kapayev'in Türkiye'de çıkan Genç Yürekler, Nogay Şahisan Yaz Yürekler degen Adabiyat Jurnalinde Kök Böryanlı Nogayman dep atalgan şıkarmasının baspalanganını, onu Murat Kamil Sütbaş'tın Türk diline köşürgenini, Solay İsler'den onu kuvandırganını aytkanını karavşılarga yetkergen edi. Mine Rabiat Kokovad'ın so haberi tağı da Yaz Yürekler degen Adabiyat Jurnalinde baspalandı. Adabiyat Jurnalinde tek Nogay Adabiyatçıları tuğul, Orta Asya'dan, Sav Türk dünyasından bağlı Adabiyatçıların asarları, em olardın baylanıslı haberler şıkarlarlar. Burundan bugün gedeyim Adabiyat tarmağında sıylı yazıcılarımızın asarları köpür bolganday. Olardı sıylağan, tanıtkan, televizyonlarımız, radyolarımız, gazetelerimiz, jurnallerimiz de Kavkaz'dan Türkiye'ye, hem Türkiye'den Kavkaz'a köprü buladılar.
Ногай тілді сақлаудың сорауы сөлік заманда ең өткір сораулардың бірісі болады. Бұл мәселелерді шешу йолларын бізім қалымдасымыз Эмир Отивалиев өзінші көреді. Оның ақында толысынша Алимат Матакаева хабарлайды. Туған тілді Гереймен бірге үйренеміз деген анимациялық проекттің авторы Эмир Отивалиевті туған тілді үйіп бару мәселесі көптен тынышсызландыратан еді. Дегенде журналист бұл сұрауды балаларды туған тілге анимациялық кепте үйрету мен шешпеге ойланды. Сөйтіп яшауға бұл проект ендірілді. Оның басымырады орыс тілінде ие құланатаған сөзлерді ноғай тіліне көшіріп, кішке сәбилерге үйрету болады. Саулай бірге курста 11 көрсету әзірленген анимациялық проекті социалық сетілерде яйылды. Друга қаратылған оның манесі балалардың есін өзіне қарату болады. Бұл анимационный роликті мен өзім халқыма салға еттім. Неге десе, мен ойлаймын бізге ноғайларға етпейді анимационный формат. Бізде кітаплар бар, но ондан да басқа бізге керек анимационный роликтері, мультиклері. Бізге әлгі современный мультиктерге аудару керек ноғай тілге, киноларды аудару керек. Бізге керек онлайн приложение, бізге керек приложение переводчик. Алдымызда көп құлықлар бізде бар. Мен ойлаймын бізге ноғайларға бәрімізге тыпақласанып, әр адам өзі нес пажарады, соны құлығытып, еткеріп, ұзынғайымызға құлықларды, әр адам өзін вклад етсе, кішке болса да, біздің туған тілді сақламаға біраз еңгіл болып тұрлеймін. Неге десе, әлігі заманда біздің тілім ұтылайатыр, біздің кішке балаларымыз орысшалап сөйлейді. Әлді бір 20-30 жыл кетсе, о проблема орысшалап айтқандай өрленер, о заманда бізге бөтінде қиын болар. Сол үшін біз әлі ұмтылу керекіміз, алға соғу керекіміз, сол проблеманы шешпеге. Яңларда сосы проекті Дагестанның Ноғай районының орталығында балаларға көрсеттілер. Балалар оны икон қызықсынумен қарадылар. Неге десең, бұл формат сәбилердің естерін көпке дейін өзіне тартып тұрады. Яс қараушылар яңы сөздердің мәнесін туған тілде естілер. Саулай бірге сосы үйрену курсында 140 сөздер келтірілгендер. Әдебиет тілден басқа бұл проекте Аштархан ноғайлардың диалектілерінде де сөздер кіргендер. Қарағашым юрт диалектілері сөйлеу заманда бек сирек боладылар, ама оларда да бауырдасылар сөйлейдер. Вот этот курс, видео, он очень важен. Тілдің сұрауы өкінішке сөйлегі заманда өткір болып тұрады. Сонан себеп сосындай проектлердің яшауға ендірілуін яшау өз талаплайды. Сөйлегі заманда біз өзіміздің туған ноғай тілімізді тысқыралардың тілерін үйренгендей болып, үйренмеге амалсызыз, дейді Аштархан ноғайлардың ямағатшылық әрекетшісі тарихшы Рамиль Ишмухамбетов. Сосы проекті оның авторы егіт ноғай ясымыз Эмир Отивалиев аз санлы халықларға деп бағыслаған. Оның айтуына көре, сөйлегі заманда аз санлы халықлар олардың тілдері, мәдениетлері үйкен демеуде керексінеділер. Соның үшінде проектке ноғай тілден басқа лак ем цахур тілдерінің курсларды кіргендер. Алимат Матакаева, Эмир Отивалиев, соңғы хабарлар.
Озган юмадың соңында Ноғай районда «Атам, ана, мен, спорт, айелміз» деп аталынған сына созды. Онда районның ауылларынан 6 айел қатынасты. Сынас басылақтан алдын, қатынасушыларға насихат сөзлерін білім беру министерствадың бөлік басшысы Джулета Гербекова әм Ноғай районның администрация басшысының орынбасары Галина Касиева айттылар. Балаларман бірге, ата-аналар бірге сынаста қатынасқанларының өзі икон байрам. Бірінші орынға Адилхал қауылынан бұйрабасылардың әйелі шықты. Амаллама ақында Адилхал қауылының бала бауының етекшісі хабарлайды. Ар ел сайын Ноғай муниципал районның балалар бавылары арасында папа-мамая спортивная семья сынаусы озғарадылар. Бұл ел сондай сынаусуға яваплы бізім бала бавымыз Адилхал қауылының звездочка бавы болды. Наурыз айының есінді екінші мектебіндің спортзалында икон амалама озды. Оны ашпаға деп сөз Гербекова Джулиета Магомедовнаға балалардың тәрбиялау бөлінші начальнигіне берілді. Соң өзін сөзін Ноғай районының администрациясын басынан орын басары Касиева Галина Мусовна айтты. Спорт сынаусылар бек құжырлы оздылар. Олар қатнасушылардың ясларына көре түзілген еділер. Мына көп қызықлы сынаслар болдылар. Табан тірес, артқан тарту, тапты блақтыру, шуалда ішінде шабу, емсондай басқалар. Мұндай сынасулар бек кереклі тербиялау манеді юргістеділер. Олар балалардың ден саулықларын беркіртетеділер. Айелдің адемлеріне де бір-біріне татымлық етеділер. Сынасулардың соңғысы тамамылар озғаралдылар. Бірінші орынды Адилхалк ауылының Бирабасовлардың айелі алды. Екінші орынға Еркен шахар поселогының Тюринлердің айеллеріне тиісілі болды. Қалған айеллер үшінші орынды алдылар. Саулай қатнасушыларға сый грамоталар ем сауғалар берілді. Надежда деген атты юргісті пиясы етпегенлер үшін социалық реабилитациялық орталығының республикамызда әрекетлей тағаны көп еллар болады. Мұнда бола таған түрленісілер ақында білер мұратта біз оны яңыларда елықтық. 20 елдан артық заманның бойында бұ орталық ясы етпегенлерге арияқлы ярдам етіп келеді. Сөйлігі заманда оны 80 бала йоқлайды. Оларман 8 көп түзіліп, арбір көпте 5 тәрбиелаушы құлық өтеді. Көбісінше әлде мұнда қиынлы яшау әлерге шыраған балалар түседілер. Түнеуінлерді сосы орталықтың қалығында социалық ярдам етуге қаратылған яңы регионлық майдан түзілген. Июля 22 года на базе центра Надежда. Биылғы тамбыз айынан алып біздің орталығымыздың қалыбында Қараша Шеркеш Республикасының СМ социалық өрлену, М республикадың бағалардың праваларын қоршалау бойынша елшіліктің қатынасуымен қиынлықты көрген ясы етпегендерге қаратылып майдан құлығыты басылған. А также детям, возвращаемым из зон боевых действий. Данный проект реализуется фондом поддержки детей, находящихся в трудной жизненной ситуации и органами исполнительной власти и субъектов Российской Федерации. Бұл социалық проект арқалы ярастырылған майданда балалар еліктерін язваға, алданмаға, келісілі арияқлы пайдалы ярдам алмаға да боладылар. Мұнда келген балаларға йоғары кеспілі демеу өтілінеді деп беріктеділер құлықшылар. Біздің есабымыз балалар біздің центрымызда үйде болғанды. Школға барадылар, яшайдылар мында, бізді олар мында яшаймыз, урок өтеміз, занятиялар проводит етеміз различны. Яңы проект, инновационный проект, балаларға ярдам етпеге. Қиынлық көрген балаларға. Біз мында олармын яшаймыз 24 сат. Біз пасменам етеміз. Балалар мында яшайдылар. Мындан школға барадылар. Мында учителларымыз бар. Учителларымын урок етеділер. Олар бізге үйренеділер бек. Бізді оларға үйренеміз бек. Олар кетек заманда мен
бек аяймын ондай балаларды. Олар кеткілері кеме кетелер. Ата-анады йою, балаға қаратылған қиянатлықты, табиат бәле қазады, қауғады бастан кешірген сәбилер, емолардың юқылары Надежда орталығына келіп, бары келесі ярдамды толысын шалмаға боляқлар. Бары затта тегін ем ясыртын болдырлар. Алимат Матакаева, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Науруз айының 7-сінде Екатеринбург қаласында бізім айтулы боксерымыз Арслан Яллыев, Георгий Юнавидовты нокаутпан еңді, Россиядың чемпионы деген сыйлы атқа тиісілі болды. Бұ екі күшлі адем бірді рингте еңдірмегенлер, ама 26-ясындағы Арслан алдыға шықты. Матч ТВ каналдың комментаторының айтуына көре, ендігісі Арслан Яллыев дүниядың чемпионы Мурат Гасиевпен сынасқа шықпаға ниетленеді. Я говорил, это мой пояс. Ну, камеру никому не отдам. Сонымен білдіру белгі өзберуін бітірді. Мен сізбен аманласаман, алдында күн аляқында қысқа білдіру. Науырыз айының 13-інде Қарашай Шеркеш Республикада болотлы күн. Арасында ямғыр, Черкес қаласында кеше ауа 2 градус, күндіз 8-ге дейін. Ноғай районда болотлы, кеше ауа 4 градус, күндіз 8-ге дейін.